Солтүстік Қазақстанда 18 жастағы студент қайтыс болды. Алдын ала болжам бойынша ол менингококк инфекциясын жұқтырған. Мұндай мәліметті облыстық қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің мамандары хабарлап отыр. Қайғылы оқиға 42-тің 26-сы күні Айыртау ауданында болған. Өзін жайсыз сезінген Көкшетау Қазақ гуманитарлық техникалық колледжінің бірінші курс студенті таңертең дәрігерге қаралып, күндіз комаға түскен. Ақ халаттылар оның өмірін арашалап қалу үшін қанша күрескенмен кешкі сағат 10-дар кезінде науқас ауруханада көз жұмды. Менингитпен ауырған үш оқушы Алматы облысының Қарасай ауданындағы жұқпалы аурулар ауруханасында ем қабылдап жатыр. Жасөспірімдер Іле және Қарасай аудандарының тұрғындары. Яғни олар жақын қарым-қатынаста болмаған, бөлек мектептерде білім алады. Дәрігерлер үшеуіне де менингит деген диагноз қойды. Қазір жағдайлары жақсы. Медицина қызметкерлерінің айтуынша, балалар менингококк инфекциясы емес, менингитпен сырқаттанған. Менингит суық тигізумен иммунитеттің төмендеуі кезінде белең алады. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметі бойынша, қазір балалардың өмірі не қауіп жоқ. Қарағанды облысының шахталарындағы техникалық қондырғылардың тозығы жеткен. ArcelorMittal Теміртау компаниясына тиесілі кен орындарын тексерген прокурорлар осындай мәлімдеме жасады. Тексеру барысында 1500 заң бұзушылығы анықталған. Оның 600-і ескірген техникалармен байланысты. 8 кен орны мен металлургия зауытында еңбек заңнамасы бұзылған. Цехтарда санитарлық гигиеналық тазалық жоқ. Сонымен қатар өрт қауіпсіздігі қондырғылары мен жерасты желдеткіштері көп жылдардан бері ауыстырылмаған. Всего по результатам проверки в адрес совершенно. Тексеріс қорытындысы бойынша ArcelorMittal Теміртау компаниясының басшыларына және уәкілетті органдарға хаттамалар жіберілді. Кеткен қателіктердің 1000-нан астамы дұрысталды. Сондай-ақ 100-ден артық адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 18894 жұмысшының конституциялық құқығы қорғалды. Қарағандыда жекеменшік балабақша қожайыны жұртты тақырға отырғызып кетті. Қазір оған қатысты сот процесі басталды. Анна Богатова 27 ата-анадан бизнесті дамытуға деп 50 миллион теңге қарыз алған. Алайда күдікті ақшаны қайтармақ түгілі өзін банкрот жариялап балабақшаны жауып тастаған. Анна Богатованың сөзіне сенген ата-аналар оған кемі 1 миллион теңгеден қарыз беріпті. Арасында 3-4 миллион теңгеге дейін ұстатқандар да бар. Ақыр аяғында күдіктіге қарасты қаладағы 4 балабақша да жұмысын тоқтатты. Ғимараттарды жалдау ақысы төленбеген.